тестілеудің аттары әртүрлі болғанменен кешенді тестілеу, ұлттық бірыңғай тестілеу деген оның бәрі бір тестілеу, бәрі бір шөт дейді ғой. Бәрі бір шөт. Мысалға, бұның атының өзі дұрыс емес. Ұлттық бірыңғай тестілеу. Қалай ұлттық бірыңғай тестілеу? Сонда тек қана бір ұлттың оқушыларының білім деңгейін ғана ала ма? Оның негізінде мына Ресейдің өзінде бірыңғай мемлекеттік тестілеу болып аталып отыр. Осы аталу керек екен, біз бұдан 10 жылдан бұрын айтып келе жатырмыз. 12 жыл болды қазір айтып жатқанымызда. Бірақ осыған құлақ асатын бір адам жоқ. Оның себебі министрліктің бас отырған бәрінің білім салалары өте төмен, жалпы білім кухнясын білмейді, білім жүйесін білмейтіндер отыр. Ылғи. Осы келген 12 министрдің 12-сі де. Барлығы да жоғары жақтан келгендер, сондықтан да бұлар үшін әйтеуір президенттің алдында бір мақтанып көрініп қалу. Егер білім кухнясын білмейтін адам болатын болса, мынау министр керемет ақыл деген дейді. Мен олардың ешқайсысын ақыл деп айтамын. Ақымақ деп айтуға менің құқым жоқ, бірақ білім саласын білмейтініне менің күмәнім жоқ олардың барлығы. Бұның шешудің жолы оп-оңай. Бірінші, құпия жасаудың қажеті жоқ, бұнда мемлекеттік құпия жоқ. Өйткені барлығы мектеп программасынан алынған белгілі нәрсе. Оның құпиялығы біреу қандай орталыққа, немесе қандай мектепке, немесе қандай жоғарғы оқу орнына, қандай материалдың баратыны ғана құпия. Ал ішіндегі материалдың ешқандай құпиялығы жоқ. Оны неге мысалға мен ылғи айтып келе жатырмын, баспасөзде беріп жатырмын. Неге мамыр айының басында тесттің материалдарын мемлекеттің газеттері Қазақстанский правда мен Егемен Қазақстанға жарияламасқа? Сонда ішіндегі қатенің барлығын, кеткен кемшіліктерді барлығын бірінші ата-ана көреді, бірінші мұғалімдер көреді, білім саласы қызметкерлер көреді, екінші ата-ана көреді, үшінші мұғалімдер көреді, мектеп басшылары көреді, төртінші оқушы көреді. Ал енді осыдан кейін ар жағында тестілеуге дейін тағы да біраз уақыт бар, бір ай бар, бір жарым ай бар. Енді осы қатені түзеуге бола ма осы кезде? Қалай болады керемет? Оны істемейді, неге істемейді? Өйткені бұлар қатені жасырып қалуға тырысады. Оқушы неге өзінің мектебінде күнделіктік психологиясы өзгермейтін жағдайда тестін тапсырмайды? Неге? Неге оларды мысалға 200 км, 300 км жерге бағдар кешке таман апарып, таңертең апарып 8-де отырғызып тестілеу тапсыртады? Мысалға Алматыны, Астананы, облыс орталықтарын мысалға алудың қажеті жоқ. Алматы, Астана, облыс орталықтары білім министрлігісінде күн көреді. Ал күн көре алмайтын алыс шалғайда жатқан мектептер менен ауылдық мектептер.